Саламатсыздар ма 7 сынып оқушылары, 7 есепті түсіндіретін боламын. Тапсырмасы: сызықтық функцияның графигін салыңдар. Y тең 2x қосылған бір сызықтық функциясы берілген. Осы сызықтық функцияның графигін саламыз. Ол үшін кесте құрыламыз. Сызықтық функцияның графигін салу үшін кез келген екі санды алсаңдар болады. Мысалға 0 және 2 санын алайық. X орнына мұнда біз 0 қоятын болсақ, 2 көбейтіліп 0 болады, 1 қалады. Мұнда x орнына 2-ні қоятын болсақ, 2-ні көбейтеміз, 4 қосамыз 1-ді 5 болады. Енді координаталық жазықтыққа белгілейміз. 0-де 1, мінекей 0-де 1, 2-де 5. X 2 тең болған кезде y 5-ке тең. Мінекей 4 пен 6-ның арасында 5 саны жатыр. Енді осы екі нүктені қосамыз. Оқушылар екі нүктені қосқан кезде екі жағын, яғни жоғарғы жағын және төменгі жағын өздерің барынша созып алсаңдар да болады. Мінекей бұлай созып алсаңдар болады. Келесі функциямыз y тең 3 азайтылған x. Мұнда да біз 0 және 2 санын алайық. Мұнда біз 0-ді қоятын болсақ, 3-тен азайтамыз 0-ді 3 болады. Мұнда 2-ні қоятын болсақ, 3-тен 2-ні азайтамыз 1 болады. Сонда 0-де 3, мінекей x 0-ге тең болған кезде y бізде 3-ге тең. Ал 2 тең болған кезде мінекей y 1-ге тең. 2-де 1. Енді осы екі нүктені қосамыз. Жаңағыдай барынша емес, жан-жағын кішкене созып алсаңдар да болады. Мінекей осылай. Енді келесі үшінші есепте, мұнда да біз 0 мен 2 санын алайық. 0 және 2-ні қояйық. Мұнда 0 қоятын болсақ, мұнда 0 болады, 3 қалады. Мұнда 2-ні қоятын болсақ, 2 мен 2 қысқарады, -3 плюс 3, мұнда 0 болады. Сонда 0-де 3, мінекей 0 болған кезде y 3-ге тең. Ал 2-ге тең болған кезде y 0-ге тең. Мінекей осы екі нүктені қосамыз. Мына екі нүкте қосылады және кішкене графикті созсаңдар болады. Енді келесі төртіншісінде мұнда да 0 және 2 санын алайық. Оқушылар сендер өздерің 1 және 2 немесе 2, 3 кез келген 2 санды алсаңдар болады. Енді мұнда 0 қоятын болсақ, -2 болады. Ал 2 қоятын болсақ, 2 көбейтеміз 0,5-ті, 1 болады, 1 азайтылған 2, -1 болады. Сонда 0-де -2, мінекей 0-де -2, 2-де -1, 2-де -1, мінекей мұнда. Енді осы екі нүктені қосып сызықтық функцияның графигін саламыз. Мінекей мына екі нүктені қосамыз және кішкене созсаңдар болады. Келесі бесінші есепте мұнда да дәл сондай 0 және 2 санын алайын. Мұнда 0-ді қоятын болсақ, 0 болады, -1,2 болады. Енді мұнда біз 2-ні қоятын болсақ, -1,2, -1,2 таңбалары бірдей қосылады, -2,4 болады. Енді 0-де -1,2, 0-де 1,2, мінекей. Мұнда бізде 1 бар, қақ ортасы 1,5 болады, шамамен мына жерде. 2-де -2,4, 2-де мінекей 2, мына жер бізде 3, мына жер бізде 2,5 болады, шамамен ортасына жеткізбей мына жерден алайық. Сонда екі нүкте қосылып, сызықтық функцияның графигі сызылады. Мінекей осы екі нүктені қосамыз және шамал ғана созайық. Енді мұнда да 0-ді қояйық және мұндағы 7-мен қысқаратындай етіп 7 санын алайық. 0-ді қоятын болсақ, 0 болып кетеді, -2. Мұнда 7-ні қоятын болсақ, 7 мен 7 қысқарады, 2 азайтылған 2, 0 болады. Сонда 0-де -2, мінекей мына жерде 7-де 0. Мінекей 6-тан кейін 7 деген саны бар, 7-де 0. Осы екі нүктені қосайық. Мінекей бізде y тең 7-ден 2, x азайтылған 2 функциясының графигі. Мұнда оқушылар функцияны тез қосыңдар да болады. Енді мұнда 0 және 2 санын алайық.
Нөлді қойсақ 0 болады. 2-ні қойсақ 2-2-ні көбейтеміз 4 болады. Сонда 0-де 0, мінекей мұнда орналасқан 2-де 4. 2-де 4 мінекей. Мына жерде, иә. Енді осы екеуін қосайық. Мына екі нүктені қосамыз. Жаңа өзім айтқандай, кішкене жан-жағын соссаңдар болады. Енді келесі оқушылар бізде 8-ші тапсырмасы y тең -3. Y тең -3, мінекей, -2, -3, -4, мінекей, мына жерде мінекей. Осыны -3-тің тұсын бұлай созып, осылай график сала саласыңдар. Мінекей, осылай. Оқушылар қажет болса каналымда басқа да жаттығу есептері және физика пәнінің есепті шығару жолдары және физика, алгебра, геометрия пәндерінің БЖБ және ТЖБ талдау сабақтары бар. Каналға өтіп, қажетті сабақтарды қарасаңдар болады. Оқушылар каналға жазылуды, лайк басып, жеке өздерінің пікірлеріңді қалдыруды ұмытпаңдар. Сау болыңдар.